Қажымұқан енді ол кім болған, Тосио дегендер сұрақтар сәке. Сөйтіп сол подумнидің несі деп өйтіп. Өзі 7-8 қалада түсірілді, көшіп жүріп. Бұдан ол кезде кеңес дәуірінің кезінде проблема болған жоқ қой. Техникадан да, ақшадан да өзінен өз келіп жататын ол кезде. Қазір қиындау бәрі. Бұған дейді ол 83 жыл конкурс болды, 84-ті түсірілді, бұған да 27-28 жыл қап тұр жақ. Енді бейіл, мұна 140 жылдығына жақында мен оңтүстікте болып келдім, қатты дайындалып атыр. Ояқтан жылда өтеді ғой, жаңағы. Жылда турнир өтеді. Түйер фалуанға автомобиль қойады. Бейіл енді әр салмаққа бір автомобиль қойамыз деп. Жалпы осы, сіз рөлін ойнағымас бұрын бір өзімен танысып, сонда бір не болды өзіңізді жалпы іштейді? Кімен? Қажымұқанның өмір қойады? Мен Қажымұқанның осында жылда бізден де турнир өтеді ғой, соны екі рет алғам жеңіп. Оның кейін ол кісінің ұлын білушем жақсы. Бірақ енді ұлыммен правда кейін таныстым, кинодан кейін. Енді біз енді мен ауыл шаруашылығында болдым да, тек қана жаңа соревнованияға келеміз, кетеміз. Кейін уже кинодан келгесін, кездесулер өткізіп бірге болып. Үлкен ұлы Айдархан ағамыз да барады ол кезде, ол кісі кейін марқұм болып кетті. Жанәбіл ағамыз да қазір марқұм болып кетті ол да. Балдары бар. Қазір біз сол Шаттықпен Бақытжаннан индере алып отырмыз. Оларды да білем, Бақытжанды да кімді. 6 жасымда ма, 5 жасымда ма көрейім, бірінші есіме алып кеткен. Алғашқы татамиға шығасыз ғой, бір подиумға. Сол кезде күресіңіз да осы кино үшін. Жалпы өзіңіз спортшы болған екен, сәл оңай болған шығарсыз. Енді бұл жерде ол күрес жағынан онша қиналған жоқпын. Енді мен бұрын экран алдымда вообще, ебір театрда, ебір неде. Мәғмағымыз ғой, сосын осы мұна неже қиында болды. 18 жылда механизатор болып істедім. Сол бізге әлгі киноға әпу түсті полиан басында боламыз ғой. Соған жаңалдегі тамақ алып келеді түсті, енді ауылға бармаймыз. Сол кездерде жаңағы нанды бір дастарқамен алып келушеді, сол күн почему-то газет көріп алып кетті нанды. Енді ол енді ауылда жүргенсең көп газет оқи бермейсің, ол поле азында 5-те кетеміз, түнде 12-де келеміз. Соның жаңағы нанды турап былай отырып, неғана кейін қарасам үлкен бір жазу тұр. Қажымұқан кім болады деген сұрақ белгісі. Сол кезде бір-екі жұма сүрек өтіп кеткен газет. Балдар механизаторлар отырып тамақ ішіп болғасын деп просто жаңа газетті орап қалтама салып былайша оқысам, осы мына Қыз Жібек фильмін түсірген Сұлтан ағамыз 12 жылды араға салып Қажымұқан фильмін түсірейін деп жатыр. Соған осында конкурс жариялап, жасы мына шамада, салмағы мынандай, күрестен хабары бар, бойы мынандай дегендей өзіңізді. Осында жігіттер болса, екі суретін салып, біреуін барты соқ көдер, сөп денесі, біреуін кейін бұл. Осында конкурсқа шақырамыз. Бұлай қарасам өз жобасы келіп тұрен, төшіп болмаз. Осында өзім сол Қажымұқанның екі рет жаңа жүлдесін алып, соң ойлап, өзім ойымды айтып, қатысқым келетін айтып, қатша жүрдім. Енді бірақ оны ішкім айтқан жоқ мен. Трактрайда жүрдім, Қажымұқан болды. Соның баяғы бір-екі жұм өткеннен кейін совхоздың директор шақырып отырды. Енді механизатор директор енді онша бір жұмыс оқымаса шақырмайды. Соның барып баяғы жаңа айтып ай, сен өзің үндеме жүрм, бәлегесің ба, сен Қажымұқан болған деп қатысасың. Содан баяғы мынау жауап келді, шақырып ба шақырып, конкурсқа барасың ба дейді, барам. Сөйтіп,
Енді ол кезде ауыл енді как раз науқанның қызып атқан кезі. Дегенмен кешке сонда наряд жасап, жаңағы осындай бізден жігіттер өсіп жатыр екен деп сөйтіп шығарып салды ғой. Сөйтіп конкурсқа барып бүкіл Қазақстан бойынша әр облыстың барлығынан, бізден Шымкент облысынан 5 бала болды. Әсіресе мынау павлодар жақтан жалпы конкурсқа қатысқандардың 210-дай адам қатысты, 3.5 айдай конкурс болды. Енді мен ол жерде небір ірі жігіттер, екі дүркін Европа чемпиондары, әр екіншісі Қазақстан чемпион. Енді бірде соңында, бірде ортасында әйтеуір осылай. Сол ең соңында 4 жігіт қалдық. Талдықорғанның жігіті біреу, біреуі Шымкенттікі. Мен Шымкенттік болдым, екеуі Балқаштың бір жігіті. Сосын төртеуімізді Москваға алып барып, поддубныйлар таңдап, сол бойымызбен. Содан кегесін екі жігіт қалдық. Сол екеуінен сол мені таңдап. Бірақ менің ол өтем деп, не деп ойлаған жоқпын тіпті. Өткен бұрын соңды кинода ешқандай не де театрға ешқандай қатысым жоқ. Ну, ауылда бір кішкене ансамбль болатын, сонда кішкене барабанмен неғатын бір өнерім бар еді, армияда деген. Тек сонымен анда сонда бір мейрамдарда концерт беріп тұратынбыз. Басқа деген спектакль анау. Енді әрине совхоздан көп жігіттер Нұрмахан деген, Нұрмахан қары сол кездегі совхозда комсорг партияның басшысы Асқар Алтай, Сәрсенбай Бірденов ағамыз директор, солар да көп көмек берді. Әсіресе мына ауданымыздың комсомол хатшысы Ислам Әбіш қазір Өскемен қаласында, солар да көп көмектесіп, былай не қылып, сол баруыма мүмкіндік жасап. Енді бірақ оны конкурстан жеңіп келемін ба, келмейін ба, ол белгісіз болды енді әрине. Бірақ сол нұрсын әмір болып сөйтіп, ойда жоқ жерден сол келген кезде жаңағы ұлымыз туып, бір жұмадай бұрын сол совхоздың директоры Сәрсенбай Нұрденов ағамыз бұл баланың аты міндетті түрде Қажымұқан болу керек, әкесі осындай конкурсты тұрып келді деп Қажымұқан деп қазір енді военный осында қызмет істейді, семьясы бар, екі баласы бар. Сұлтан бойда 4 жыл бір қызымыз бар, құдайға шүкір, бәрі жаман емес. Иә, актер жан жақсы бала, мықты актер болып кетті. Сериалдарда ойнайды. Бұл жерде сізді төбеңізден ұстап тұрды ма? Сонда біз пойыз бар, соны кранмен ұстап тұр мені қазір. Сізді ұстап тұр, иә? Иә, сол кранмен ұстап. Өйткені былай осылай тұру мүмкін емес пе? Иә, иә. Мынау енді менен ұстап неғып жатыр ғой. Төбеде крючок пен кран іліп тұр мені. Сізді ұстап тұр, иә? Бұны бір циркашке осындай жасайын деп мойнын үзіп аласыз да бар. Шын мәнінде осылай жасайын деп. Татар ағайындар мен. Өте жақсы жігіт бір, сондай бір золотой. Бұның әкесі де түсті осы кинода. Лебедевті емес пе ойнаған әкесі? Жоқ, нені жаңағы главный судья анау чемпионат мирада болған кезде Францияда главный судья. Ол да бір театрдың, сол Қазан театрының бір актері.
сон панкрат чорнынын жастау кезі ғой. Қазірде шағына көріп тұрам, шашақ бақ боп, яқы кетті да. Өте өз бір көңілде сонда жүрген жерлерін бәрін күлдіріп, сүйіп жүретін. Бала көр. Сүрінде бірден қазанға барып, қазанда түсірдімін, ол қазанмыз. Сол нарғы Пятигорск, Кисловодск, олан Тбилиси, ары, Москва, Ленинград, сол Иркутскте маяқта бар. Парижде. Парижде. Парижде не дестеді. Пятигорскде. Ана Лермонтовский галереяның ішін ақырмет етіп. Сол жерде істеді. Декорациясында. Ана Параталияны Кисловодскіде. А, жоқ, не де? Петербургта. Ана театр. Большой театр ма, сол. Кененбай Қожабеков ағамыз болды. Енді көбісі марқұм болып кетті әрине мына актерлер. Кененбай Қожабеков ағамыз. Анау коляскада отырып, тыншыбай күні рөлін ойнады ойында. Без грима, без ничего осы, қалай есі солай өлі. Онда сонда көріп, жас кездегін кішкене. Сіз, біз жалпы тек кадрлар дайын өңделгенін көреміз, сіз бұның барлығын айналасында болған нәрсе. Ой, қанша рет қайта. Барлығы есіңізге түсіп. Қайта-қайта түсіп. Кенен бе Қожабек, оны темір жолсын несінде отыр. Бір қызық жағдайлар қайтып еске алу үшеніз. Қандайда болған шығарма. Қазан. Құтымды ең? Шыңғыс қан. Қажымұқан баласын аты Темірлан. Үлкен ұлым бар. Алтын емірем бар, құдай қашқа. Үшін батырлар жиналды ғой. Құдай қашқа. Мен қандар. Байлар жандар ғой. Да, бізде де сол. Маған не анда? Қарашайын. Мен сізге видеоның барлығын қалдырып кетем, қажымұқанда сіз. Өткені, біз өткен аптада жүрген жерінде видеосын табалдық, ескі 913 жылына түсінген. Сол бұлар, қажымұқанда. Жағы бұл? Өзіңізге керек болады, ертең. Мына кино да бар. Енді ол кісі көбінесе
бұл жақтан 27-28 жылдар кетіп қалған ғой. Көп неде, Шымкентте. Біз айтыр сол немересі Разия Көкшетауда интервью алып жатырмыз. Сосын сол несін түсіріп жатырмыз, соның жаңа самолетті басқарған ұшқыш соның балалары. Мен Оксының өзіменен бір документальный фильм түсірген. Соқыс анау, Лөтшікпен, үйінде болып. Ол бірақ сол Семейдің, Семей танымайды, бір телевизор. Кейін жазып берем деп еді, сол қалды ол. Соғысының өзіменен, өз аузымен айтып, сол самолетті қалай ұшқанын, соны жеңіс күнге дейін жеткізгенін бәрін айтып. Екі қыз, екі ұлы бар екен, Лөтшік аналар, стюардесса. Иә, ұлдары Ғазиз бен Талғат. Иә. Кейін соғыстан кейін келгеннен кейін бардым дейді. Іздеп Қажымхан жақсыды. Оны анау мына архивтің директоры қайбір жылы ол кісі кейін қартайған кезде енді жағы өкіметтен сиыр сұрап, баяғы не сұрап, осындай жаңағы деп хаттар жазған, бірақ анаяққа бармайды да. Соны архивтің директоры жазды ғой, Қажымханның соңғы жеңілісі деп. Целый бір газеттің бір бетінде хаттардың текстерін берді. Енді тіпті соны анау тіпті аштан өліп дегенге дейін келтіреді. Мына сол кездегі баристердің көбі солай қатысып болған дейді ғой. Поддуны да сондай. Қатты қиналған дейді. Мен көрдім поддунның жаңағы документальный фильм. А, ол да бар мына жерде, мен қалдырып кеткен. А, ояндым әгер. Ай, Чингибай. Чингандай ғой, Чингандай. Чингандай да Чингандай. Әне, ағаны көрдің бе? Әне, аға қарас, мен ағаны қарас. Әне. Чингисхан. Чингисхан деген дәу. Үлкен ұлдың екінші баласы. Мынаның ішінде мына үлкені қыз бала, сосын төрт. Әртүрлі жерде жүр ғой, барлығы Астанада. Иә, иә. Абы ұлдардың бәрі Астанада. Осыларды сол 97-ші жылы осы Астанаға бұлар ол кезде оқитын 6 студент осы жаңа өмірге қосайық деп алып келдім Астанаға. Сөйтіп Құдайға шүкір бәрі жұмыстары бар, несі бар. Өзіңіз көшкелі біраз болған шығар? Иә. 97-ші жылы мен күзде келдім. Сон бір жылдай осында болып, кейін балдар алып кеп, сол оқуды бітірген дейші, жұмыстарын ұрасып бәрі. Жақсы жаман емес, семейлер бар, үй жайы бар. Қажымхан деген батыр. Чинганай? Екеуі де ауыр атлетикадан, Сұлтан да бұл да. Сапсан ба? Мұны немереңіз бұл? Батырқын, мұнадан үлкен осы. Ауылда қазір, каникулда, атасын ауылда. Кинодан кейін, киноға түсіп болғаннан кейін ауылда жақсы қарсы алған шығарсыз. Ну, де, енді ол кезде енді совет кезінде ешкім күтпеген бір жағынан. Енді үлкен сенсация болды ғой ауыл үшін әрине. Сонда біздің ауылда не дом культура жоқ болатын. Соны жаңағы
сөйірден олатан соғыстар несі жастар осында бізден осында не шықты деп актерлар шығып атыр деп қат жазып бір жазын ішінде 400 орын үлкен дөңкілдірі салып берді сақ болсын кинодан кейін түсіріп болған екен батырмыз ғой міне батырхан деген де Әне, сен де тәй, сүйретке түсіп қалдың енді киноға. Маңғол нағыз. Нағыз маңғол. Жүр. Әнді оны программаның көрмесін жұмыс қасын, біреулер айтады, кешесем фильмі көрсетті деп. Астана арнасы. Я біз сол кісілер арқылдап тұрсыз деп. Сол бір. Оны бірақ студияға барып, сөйерді жазып алды. Олар да сұраған менен жаңа.